Батыс Қазақстан облысында көлік суға батып кетті. Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды жеңінде бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. 62 жастағы жолаушы апат болған жерде қайтыс болды. Ол, оның жанындағы серігі ауруханаға алынған жарақатынан көз жұмды. Жол апатына жүргізушінің көктайғақта байланысты рөлді басқара алмағаны себеп болды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар. Алматы облысында жоғалған отбасы табылды. Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. 4 ер адам, 2 әйел және 1 бала бір күн бұрын 2 көлікпен Алматыдан Асық ауданына қарай шығып үйге қайта оралмаған. Жоғалған адамдар дронның көмегімен іздестіріліп, кеше 20:30-да Барғотай су қоймасының аймағында обсерватория маңында табылған. Құтқарушылар қар құрсауында қалған ондаған көлікті тапты. Көбінің жанармайы таусылған. Олардың арасында хабарсыз кеткен отбасы да бар. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және видеоларымыз сізге ұнап жатса, достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.